жаңа өзен қаласында жыл соңына дейін 400 азамат жұмыспен қамтылады қазара өзен мұнай газ акционерлік қоғамында жүз сервистік қызмет көрсететін серіктестіктерде алпыс бір жаңа жұмыс орны ашылып жатыр естеріңізге сала кетейік жаңа өзен қаласында бірнеше кәсіпорын жұмысшылары жалақы көтеруге және жұмыссыздыққа байланысты наразылық акциясына шыққан еді осыған байланысты сегізінші ақпанда облыс әкімінің бірінші орынбасарының төрағалығымен облыстық комиссия құрылып халықта жұмыспен қамту мәселесі Қарыл. нәтижесінде азаматтарды үш бағыт бойынша жұмысқа орналастыру туралы шешім қабылданды Арнай құрылған облыстық комиссия бастамашылық топ өкілдерімен кездесіп өзекті мәселелерін жан жақты қарастырып келіп түскен ұсыныстарды зерттеді қазмұнгаз ұлттық компаниясы акцонерлік қоғамымен жаңа айтқан шағын және орта бизнес өкілдерінің арасында ұзақ мерзімді келісімшарт жасасу арқылы жаңа жұмыс орындарын ашу мақсатында жұмыс көздерін ашу жоспарланып отыр